2019 жылы Қазақстан мен Корея елдері өзара тауар айналымын рекордтық көрсеткішке жеткізуге мүдделі. Биылдың 9 айында ғана екі жақты сауда көлемі 3 миллиард доллардан асып жығылды. Жыл соңына дейін бұл деңгейді еселеу көзделіп отыр. Былтыр жыл қорытындысы бойынша алыс-беріс құны 2,2 миллиард долларды құраған. Экспорт пен импорттың деңгейі теңесті дейді мамандар. Қазақстанға кореялық электронды құралдар мен көлік жабдықтары тасымалданса, өз кезегінде таңсамалы еліне бізден негізінен уран мен мұнай жеткізіледі. Соңғысының үлесі жыл санап артып келеді. Корея елі Қазақстан Республикасынан 2017 жылдан бері мұнай өнімдерін тасымалдай бастады. 2018 жылы құны 900 миллион доллар болатын көлемі экспортталды. Негізінде келгенде, бұл Корея елі Қазақстаннан сатып алған мұнайдың 3-тен 1 бөлігі ғана. Шын мәнінде оның бағасы 4 миллиард долларды құрауы тиіс. Біздің ел статистикасына тікелей Қазақстаннан жеткізілген өнім ғана енгізіледі. Өзгесі Ресей аумағы арқылы тасымалданған соң сол елдің экспорты деп белгіленген. Қазір осы жағын ескеру бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Маңғыстау индустриялық паркі кеңейе түсті. 213 гектар жерді алып жатқан аумаққа биыл тағы 3 кәсіпорын көшіп барды. Осылайша ондағы жұмыс істеп тұрған кәсіпорындар саны 12-ге жетті. Өндірістік аумақ темір жол және инфрақұрылым желілерімен қамтылған. Мұнда кәсіпкерлерге түрлі жеңілдіктер қарастырылған. Мысалы, жалға алынған кешенді жөндегісі келетін бизнесмен 6 айға дейін төлемдерден босатылады. Ал келер жылы мұнда аймақ әкімдігінің тапсырысымен азық-түліктерді сақтау қоймасы қолданысқа берілмек. Жаңадан ашылған мекеме болса, 6 айға дейін ештеңе төлемейді, или болмаса 50% жеңілдікпен отырады. 243 мың квадрат метрде бос ғимараттарымыз бар. Административный, офисный помещение де біз ұсыналамыз. Производство жүрмесе де қойманы арендаға жалға алалады. 210 жасап атқанымызға жағдайымыз шүкір жақсы. Парктың жақсы несін көріп отыр қызметін. Қай-қай жағының саладан алсаң да тиім тұстары көп. Қырғызстандық өнертапқыштар озық үлгідегі ноу-хау жасап шығарды. Ол ауыл шаруашылық техникасына орнатылады және су ресурстарын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Қондырғы тамшылатып суаруға арналған иілгіш құбырды тартады. Тұқым себеді әр үстін жабынмен жабады. Сондай-ақ жүйе арқылы тыңайтқыштарды тікелей егістіктерге жеткізу жағы да қарастырылған. Нәтижесінде диқандардың суаруға және егін егу жұмыстарына кететін шығындары қысқарады. Мен Қытай мен Жапонияға барып, олардың осы саладағы тәжірибесін зерттедім. Технологияны біздің жағдайларға бейімдеу мүмкіндігін зерттедім. Ең бастысы, біздің шаруалардың мүмкіндіктеріне қарай бейімдеу болды. Жобада тұқым сепкіштен басқа сорғыш фильтрациялық қондырғы қарастырылған. Ол су көздерінен тәуелсіз жағдайда суармалы сумен қамтуға мүмкіндік береді. Бұл өз кезегінде суармалы жерлерді тиімді игеруге жол ашады. Тек ұңғыма қазып, жүйені іске қосу қажет. Шағын көлемді бұрғылау қондырғысының жобасы да қарастырылған. Тәжірибелік үлгілерін жасауға 10 мың доллардан аса қаржы қажет. Оны үздік инновациялық жоба байқауының бас жүлдесі ретінде Қырғыз патент ұйымы бөліп отыр. Крыс патентом реализуется проект «Лучший инновационный проект» с 2015 года. Үздік инновациялық жобасы 2015 жылдан бері бар. Аталған байқаудың шеңберінде 11 жоба іске асып, 6 миллион сом қаржы игерілген. Байқаудың басты мақсаты – инновациялық жобаларды қолдау және өнертапқыштардың белсенділігін ынталандыру. Конкурс – это поддержка инновационных разработок, инновационных идей и стимулирование изобретательской активности. Жоба авторы өнертабысын тәжірибе жүзінде жетілдіріп, диқандарды қондырғыны басқаруға үйретіп, Қырғызстанның ауыл шаруашылығында тамшылатып, суару технологияларын сәтті ендіруді көздейді. Құпиясы әлі ашыла қоймаған археологиялық ескерткіштер, көркі көз тойдырар киім-кешектер, құлақ құрышын тойдырар әуендер. Ташкенттегі туристік жәрмеңкеге келушілер Өзбекстанды жаңа қырынан тани алады. Шараға белгілі қолөнер шеберлері де келген. Мысалы, әндіжандық ұсталар Дамаск болатын қанжарлар соғады, ал қолөнершілер нәзік орамалдарды оқиды. Мына жылы орамалдар қойдың жүнінен қолмен тоқылады. Бізден бұл өнімдерді тіпті орынборлықтардың да өзі сатып алады. Экстремалды туризмді жаны сүйетіндер ірі қалалардан тыс қызық іздейді. Олар үшін мұнда демалыстың жаңа түрі дамытылуда. Туристік пакет орта ғасырлардағы көшпенді деп аталады.
Мы создаем сейчас этнические города, этнические туристические. Біз этникалық шахарлар, этникалық туристер қышлақтар саламыз. Турист өзін 18-ші ғасырға түскендей сезінеді. Қазір далаға бір киіз үй орнаттық. Қазір Қарақалпақстанда, Бұхарада киіз үйлер ауылын салып жатырмыз. Вот юртовые города создаем в Каракалпаке, Бухаре. Сондай-ақ Өзбекстан саяхатшыларды гастрономиялық сапарларға шақырады. Осы аталғандардың барлығы мемлекетке туристік әлеуетін тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Биылғы жылдың өзінде елге келетін туристер саны 50%-ға артқан. Он бесінші қараша Қазақстанда ұлттық валюта күні. Егемендік алған тұста төл теңгемізді айналымға түсіру тәуелсіздіктің басты қадамдарының бірі еді. Қолданысқа енгізілген 26 жылдың ішінде Қазақстан банкноттары мен монеталары сауда саттық құралы ғана болып қоймай, сонымен қатар мемлекеттің даму тарихының жетістіктерінің айғақтаушысына айналды. Ұлттық валютамыздың алғашқы нобайлары, мұрағат құжаттары тіпті 20-ші ғасырдың басындағы еліміздің қаржы саласының қызметінен хабар беретін тарихи материалдар елорда да ашылған көрмеге қойылды. Экспозицияға біреге экспонаттардан құралған топтамаларда ұсынылып отыр. Наша выставка называется «Тенге – символ независимости». Біз ұйымдастырып отырған көрме тенге тәуелсіздік символы деп аталады. Қазіргі уақытта ол тек жай ғана тәуелсіздікті ғана емес, экономикалық тәуелсіздікті білдіреді. Біздің көрмеде түрлі құжаттар. Мұнда алғашқы теңгенің үлгісінен бастап, сувенирлер, сондай-ақ совет кезеңінен қалған материалдар бар. Біздің ойымызша қала тұрғындары мен қонақтарына өте қызықты болады. Я думаю, что жителям и гостям города будет очень интересно. Биыл Егемен Қазақстан газеті 100 жылдығын атап өтуде. Мамандар газеттің 1919 жылдан бері шыққан әр санын түгендеуге кірісті. Қазір газеттің алғашқы мұқабалары мен беттері цифрлы жүйемен реттеліп, электронды нұсқаға көшірілді. Олар қалың оқырманға қол жетімді болу үшін сайттарға салынады. Газеттің цифрлы архиві 21 қарашада 100 жылдық жылнама деген атпен көпшілікке таныстырылады. Сондай-ақ жылнаманың кітап түріндегі нұсқасы да таныстырылды. Бүгінде оның алғашқы 5 томы шықты. Жинақ 1919-1970 жылдар аралығындағы дәуір айнасын, уақыт тынысын тап басып көрсетеді. Газеттің бүткіл ғұмырын, өмірін бастан кешкенін түгел бір жүйеге келтіру үшін жаңағыдай бірнеше жерден деректер жинау арқылы, көз майын тауысу арқылы ғана табасым. Айталық 22 жылды мен табуда өте қатты қиналдым. Өзіміздің республикадан емес, оны шет жерлерден, Ленинградтан, Москвадан қарастыруға тура келді. Міне осындай дайындықтардың арқасында ғана бұл жаңағы 5 томдық шықты. Қазақтың салт-дәстүрлері көшпенді халықтың тағдыры ағылшын жазушысы әрі журналистінің көзімен. Годфри Лайестің «Қазақ Эксодас» атты еңбегінің бірегей нұсқасы Алматы қаласындағы сирек кітаптар мұражайына тарту етілді. Өткен ғасырдың 56-шы жылы басып шығарылған басылымда 20 мың қазақ отбасының Қытайдың Шыңжаң провинциясының көшу оқиғасы баяндалады. Олардың біразы кейін шығыс Кашмирге, тағы бір бөлігі Түркияға ауып барған. Это очень ценная книга для истории казахского народа. Во-первых, эта книга она написана со слов именно участников этого исхода. Бұл қазақ халқының тарихы үшін өте бағалы кітап. Біріншіден ол аталған көшке қатысқандардың сөздерінен жазып алынған. Годфри Лайас Түркияға барып, бәрін өз жазып алған. Бұл Қытайдан Түркия аумағына жер ауған қазақтардың оқиғасы. Онда Оспан батырдың өмірі туралы мәлімет бар. Ол осы көшті басқарып, халықты соңынан ертіп, Түркияға дейін аман-есен жеткізген. Жизни Батыра Оспана. Это был одним из руководителей данного исхода. То есть он вел за собой народ и довел их до Турции. Ағылшын авторының еңбегін тауып, қазақ және орыс тілдеріне аударып, кітап қып басып шығарған саясаттанушы Бақытжан Бұқарбаев. Қазақстанда оқырманға жаңа басылым биыл таныстырылды. Ол 4000 дана таралымен жарық көрді. Книга была переведена в начале 2000. Кітап 2019 жылдың басында аударылған. Бақытжан Бұқарбаевтың айтуынша, «Қазақ Эксодас» кітабын интернеттен тауып, оның мазмұнының құндылығын түсінгенде аударуға кіріскен. Қазақ тіліндегі нұсқасы «Аспантау асқан үркін көш», орыс тілінде «Великий исход казах» деп аталады. На русском языке «Великий исход казахов». Алматы қаласындағы сирек кітаптар музейінің қорында бүгінде мыңға тарта бағалы экспонат сақтаулы. Оның арасында тарихи мәдени құндылығы аса жоғары орталық азиялық авторлардың фолианттары, көне жазбалар, түркі ғалымдарының бірегей қолжазбалары бар.
Ұлттық нақыштағы киімдер Еуропа төрінде. Ұлыбритания астанасында жас қазақстандық дизайнер өз өнімдерін Silk Road Fashion Show сән көрсетілімінде қалың жұртшылыққа паш етті. Киіз бен жібектен ұлттық нақышта тігілген жеке топтамасын Эльвира Қажытаева да көрсетті. Мен мақсатым осы британдық ұлтқа киізді танытып, қандай керемет бұйымдар шығатынын көрсету. Біріншіден таза өнім, өте жеңіл, жылы дайым, ыстықта болмайды, суықта болмайды. Соңғы уақытта Еуропада экологиялық таза өнімдер үлкен сұранысқа ие. Сондықтан да болар бұл күні шетелді көрерменнің Эльвираның қолынан шыққан дүниелеріне деген қызығушылығы жоғары болды. Қазақстандық дизайнер өте тамаша киім үлгілерін көрсетті. Біз шынымен де ұлттық ою-өрнекпен әрленген әр түрлі стиль мен түстегі киімдерге тәнті болдық. Алдағы уақытта Жібек жолы елдері туралы ақпаратты сән арқылы насихаттағымыз келеді. Өйткені сән халықтар мәдениетінің айнасы. Ал алдағы уақытта дизайнер Эльвира Қажытаева Еуропа бойынша қазақстандық сән мектебін танымал етуді жоспарлап отыр. Сезім және эмоция. Неміс халқының өткен ғасырдағы тарихи оқиғалары жеке көзқарас арқылы. Сезім толқыны Германия 1919. Елордада осындай тақырыпта көрме қанат жайды. Оны Германияның Қазақстандағы елшілігі ұйымдастырды. Авторлары неміс тарихшылары Утте және Беттина Фреверт. Экспозициядан мұрағат фотосуреттерін, тарихи құжаттарды, ақпараттық коллаждар мен бейне фрагменттерді тамашалауға болады. Өнертанушылардың айтуынша, көрме келушілерді Германия мемлекетінің тарихындағы маңызды оқиғаларды тереңірек түсінуге мүмкіндік береді. Эта выставка посвящена столетию немецкого государства, германского государства. Бұл көрме неміс мемлекетінің 100 жылдығына, Берлин қабырғасының құлау оқиғасына 30 жыл толуына арналған. Бұл шын мәнінде ақпараттық көрме деуге болады. Әрбір постер белгілі бір уақытта Германия халқы сезінген сезімдер есіп тұрғандай. Бұл жаһандық жоба. Оны Германия елшілігі барлық елдерде ұйымдастырады. Потому что этот проект глобальный, он проходит не только в Казахстане, его организовывают посольство Германии во всех странах. Елорданың шығармашылық өміріндегі елеулі оқиға. Әлемнің 24 елінен 115 композитор халықаралық байқауда бақтарын сынауда. Олар New Music Generation халықаралық байқауында шеберлік байқасады. Шығармашылық байқау Қазақстандағы жастар жылы шеңберінде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Оның мақсаты классикалық және заманауи академиялық музыканы насихаттау, музыкалық шығармалардың жас дарынды авторларына қолдау көрсету. Байқауға жасы 35-ке дейінгі композиторлар онлайн режимде қатысуда. Олардан 200-ден аса партитура келіп түскен. Дарындардың композиторлық шеберліктерін бағалауға қазақстандық және шетелдік беделді музыканттар тартылды. Сол шеңберінде шеберлік дәрістері жоспарланған. Любой конкурс композиторов – это огромное событие в мире искусства. И наш конкурс является... Композиторлар байқауы біздің елімізде ғана емес, халықаралық мәдениет пен өнер әлеміндегі елеулі оқиға. Партитуралармен танысқаннан кейін байқауға жіберілген жұмыстардың деңгейіне қарап, біздің байқаудың дәл қазір әлемдегі ең беделді екенін түсінуге болады. Я вижу, что наш конкурс является в данный момент одним из наиболее престижных во всем мире. Бұл оқиға Қазақ ұлттық өнер университетін және Қазақстан елордасын халықаралық байқаулар картасына енгізуге жол ашты. Өйткені бұл жоғары деңгейдегі алғашқы ірі оқиға. Қатысушылардың жас деңгейі әртүрлі. Симфониялық шығарма, камералық шығарма, вокалдық шығарма сынды номинациялар бар. Байқауды өзгелерден ерекшелейтін тұсы осы. Қазақстанның Маңғыстау облысы Орталық Азияға саяхат шегетін туристер үшін аса тартымды бағыттардың бірі. Бұл өңірдегі торы шатқалында таңғалдырарлық шар алқабы орналасқан. Алып аумаққа тарыдай шашылған мыңдаған дөңгелек тас шынымен де таңдай қақтырмай қоймайды. Олардың кейбіреуі адам алақанына сыйып кетсе, енді басқаларының ені 3 метрге дейін жетеді. Жұмыр тастардың шығу тегі бойынша ғалымдар бір тоқтамға келмеген. Болжамның бірі бойынша тастар ғарыштан құлаған метеориттер болуы мүмкін. Олардың ішкі құрылымы қылдақ. Тағы бір болжамға сәйкес, бұл көне мұхиттың іздері болуы мүмкін. Шарларды оңай жарып қатып қалған тас ұлы қабыршақтарының қалдықтарын табуға болады.